Сәлем, достар! Бүгін балмұздақ жасауды ұсынамын. Балмұздағымыз өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, видеоның соңына дейін көріп, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Салқын кілегейді құйып, миксермен крем болғанша араластырамыз. Клейіміз қоюланғаннан кейін сгущенка қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Дайын болған балмұздағымызды формаға құйып, 3-5 сағатқа холодильникке салып қоямыз. Балмұздағымыз өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, әлі де жаңадан рецепттер болады.